Ел жаңалықтарына келсек, Өскемен, Алматы, Қарағанды еліміздегі экологиясы ең нашар 10 қаланың көшін бастап тұр. Өкінішке орай соңғы 5 жылда бұл өңірлерде қаншама игі жобалар жүзеге асқанмен экологиялық жағдай жақсармаған. Себебі бақылау әлсіз, әрі компаниялардың эмиссия үшін беретін төлемақысы және айыппұлдар қоршаған ортаны сауықтыруға жұмсалмайды дейді табиғат жанашырлары. Толығырақ тілші бейнематериалында. Вера Тимофееваның Өскеменде тұрғанына 50 жыл болыпты. Өмір бойы медицина саласында қызмет еткен қарияны туған қаласының экологиясы қатты алаңдатады. Өйткені ойлы жердегі Өскеменді газ басқан кезде бүкіл ауруы асқынатынын айтады. Сондықтан қолайсыз метеорологиялық жағдай туралы ақпарат келсе, далаға шықпауға тырысады. Газ ужасный, и мы сидим. Ауа лас қалдықтарға толған кезде бірден сезіледі. Өйткені айнала көрінбей тұман болып кетеді. Ондай кезде есік терезені қымтап, үйде отырамыз. Далаға шықсақ маска киіп шығуға мәжбүр боламыз. Ал Алматының 4 ауданында ауадағы қорғасынның мөлшері қалыпты деңгейден 100%-ке асып кеткендігі жұртты алаңдатып отыр. Жылу энергия станцияларымен күн сайын қалада жүретін 700 мың автокөліктен қоршаған ортаға қорғасын, формальдегид, азот диоксиді мен күкірт қышқылы сынды зиянды қалдықтар тарайды. Өткен жылы қалалық экология департаменті кәсіпорындарға 115 тексеру жүргізіп, 127 экологиялық заң бұзушылық танықтаған. Қоршаған ортаға келтіретін зиянның орнын толтыру бойынша сомасы 57 миллион 86 мың теңге болатын 49 ұйғарым берілді. Оның сомасы, оның ішінде 41 миллион 50 мың теңге болатын ұйғарымы төленді. Қалғандары қазіргі кезде сотта қаралып жатыр. Анығында осы айыппұлдар мен компаниялардың эмиссия үшін беретін төлемақылары кейін қоршаған ортаны жақсартуға жұмсалуы тиісті. Бірақ ортақ қазынаға түсетін қаражат мүлдем басқа мақсаттарға игеріліп жатыр. Ал экология мәселесі кенже қалып келеді дейді табиғат жанашырлары. Использовать эти платежи для установки очистки. Мәселен, облыста ірі компаниялар қоршаған ортаны ластаған үшін жылына бірнеше миллиард теңге өтемақы төлейді. Ол қаржы бюджетке түскен соң қайда жұмсалатыны белгісіз. Оның орнына компаниялар кәсіпорындағы сүзгілерді жыл сайын жаңартып отырса дұрыс болар еді. Ал оның орындалсын үкімет бақылау алсын. Сонда бірер жылда нәтиже болады. Бұл бағытта биыл Теміртаудағы металлургиялық комбинат ірі экологиялық жобаларды қолға алды. Оны жүзеге асыруға 50 миллиард теңге қаржы бөлінбекші. Осылайша 2023 жылға дейін өндірістен бөлінетін зиянды қалдықтардың мөлшерін екі есеге азайту жоспарда. Ал қазіргі күні Қарағанды облысындағы ірілі ұсақты кәсіпорындар жылына 600 мың тоннаға жуық улы затты ауаға таратып отыр. Ардақ Асылханұлы, Олжас Керейхан, Алмас Сәдуақас, қорытынды жаңалықтар.